Еркекке тоймай деген. Үржарда бір сайқал келіншек тұрады. Болған оқиға. Сырласу. Мына бір оқиғадан кейін өзге қыз келіншек тұрмақ, өз әйеліме де күдікпен қарайтын болдым. Неге дейсіз ғой? Жағдай былай. Жақында жаздың шіліңгірінде Алматыда сасып жата бермек деп, отбасымды алып ала көлге тартып едім. Онда да көлдің үш арал жағы емес. Емдік қасиеті мол жағы. Яғни Үржар, Мақаншы, Қабанбай. Бұрынғы жарбұлақ жағына бардық. Сайран автобекетінде ол жаққа жүретін автобустарда орын болмаған соң, барахолкадағы Арлан деген базардан Алакөлге автобус жүреді деген десіп сол жаққа тарттық. Сонымен қойшы. Әйелім үш балам олап шолап арт жақтан теген орынға отырып, оқ тестік. Мұны қойшы. Біздің көлге баруымыз басқа әңгіме. Автобуста болған мына бір жағдай көңіліме жақпай қалды. Автобус бірден жүріп кетпеді. Жолаушылар жинап біраз тұрып қалды. Жүргенше далаға шығып ауа жұтып тұрайын деп, автобустың көлеңкесінде тұрғанмын. Айнала қаптаған жұрт. Бір уақытта үріп ауызға салғандай сұлу бір келіншек пен бір жігіт автобустың водителімен келіп сөйлесті. Байқап тұрмын. Орын сұрап жатқан сияқты. Жүргізуші бар деді. Жігіт жүк салынған сөмкені багажға салды. Келіншек ішке кіріп орнын көріп шықты. Шамасы келіншек жол жүріп бара жатыр. Ал жандағы жігіт шығарып салушы секілді. Бір уақытта жүргізуші сыртта тұрғандарды ішке кіруге шақырып, жүреміз деді. Сол-ақ екен, жаңағы сөйлесіп тұрған әлгі келіншек пен жігіт құшақтасып сүйісе кетсін. Айналада тұрғандарды елеп жатқан олар жоқ. Дәл қасында тұрғандықтан ба, сөйлеген сөздер естіліп тұр. Тезірек кел, сағынам деп қояды жігіт. Әргетсе бір апта ауылда боламын. Сен звандап масқарамды шығарып жүрме. Өзім реті келген уақытта хабарласып тұрамын деді келіншек. Кеуімен келіншегі болды ғой деп, ішімнен ойлап қоямын. Содан не керек, жүріп кеттік. Әлгі келіншекке дәл алдымдағы орындықтан орын тиіпті. Орындық екі адамдық болғандықтан, жанда орынға жасы біразға келіп қалған ұзын бойлы бір ер адам жайғасыпты. Артында мен, және әйелім, одан кейін балаларымыз отыр. Сонымен жүріп келеміз, жол ұзақ. Алматы мен Алакөлдің арасы кем дегенде 1000 шақырым шығар. Талай елді мекен артта қалды. Автобустағы жағдай белгілі ғой. Дәм беріп бірге отырып қалған соң, амалсыз жанында отырған жолаушымен тіл қатысып сөйлесесің. Тансасын дегендей. Әйелім жол соқты болып шаршады ма білмеймін, ұйықтап кетіпті. Менің көзім алдымда отырған әлгі әдемі келіншекте. Ол болса жандағы ер адаммен әп-сәтте тіл табысып танысып, сөйлесіп кеткен секілді. Екеуі әлденен айтып күлісіп қояды. Мана еркектің аузының салым бар екен деп ішімнен қызғанып қоямын. Дәл алдымда отырған соң екеуі әңгіменің кейбір сөздері естіліп қалып жатты. Оқығаным, келіншек Алматыдағы бір шағын кәсіпорында бухгалтер болып жұмыс істейді екен. Отбасы ауылда көрінеді. Шамасы олар бұдан біраз уақыт бұрын кетіп қалған секілді. Ал келіншек бітпей жатқан жұмыстарын бітіріп енді шыққан. Әрине. Біреудің сөзін аңдып тыңдап отырған ыңғайсыз ғой. Бірақ бәрі көз алдында болып жатқан соң құлағымды қалай бітейін? Көзімді қалай жұмайын? Ойпырмай. Әлгінде шығарып салған жігіт кім болды екен? Сағынамын. Тез кел деді. Әй, мана келіншек сау сиырдың боғы емес ау. Анау көңілдесі болды ғой сонда. Өйткені кеуі мен қызым ауылға ерте кетіп қалған деп отыр ғой. Апырай-я, бір түрлі болып қалдым. Жолда автобус бір елді мекенге тоқтап жолаушылар тамақтанып алды. Әр жүріп кеттік. Кеш батып, автобус іші қараңғы тартты. Жұрттың көбі ұйықтап кеткен. Менің де көзім ілініп кетіпті. Автобус бір шайқалғанда оянып кеттім. Бірден алдымда отырғандарға қарадым. Не көрдің дейсіздер ғой? Әлгі әдемі келіншек пен жандағы бөтен еркек жабысып, сүйісіп отыр. Масқара. Өз көзіме өзім сенбедім. Әлгінде ғана жандағы еркекке кеуі мен қызым күтіп алады деп отырған сияқты еді, енді мұнысы несі? Алдымдағы екеу еш қымсынбастан ыстық сүйіске батып отыр. Ана еркектің де жасы біразға келіп қалған. Отбасы, тіпті немерелері бары белгілі. Өйткені әлгінде әйеліне ме, әлде баласына ма жақсы, келе жатырмын, алаңдамаңдар деп есеп беріп жатқан.
жақсы келе жатқаны белгілі. Бөтен бірдің әйелін құшақтап өліп ішіп отыр. Ал мына келіншек автобусқа мінерде өзгемен өшіп өліп сүйісті. Енді міне, тағы біреуді тауып алып құшағында отыр. Бұл не қылған әйел? Кеу бола тұра еркектерге тоймайтына? Мына еркекке жол болсын. Қазір барып, қатынын құшақтап сені сағындым дейді-ау. Сүттен ақ, судан таза болып. Неткен жеркенішті. Шыдай алмай жөткірінген болдым. Бірақ құшақтасқан еке оңында пысқырмады. Содан түн ортасында автобус Үржар деген елді мекенге келіп тоқтады. Біраз жұрт сол жерден түсіп қалды. Әлгі келіншек те сол жерден түсті. Бізге әлі біраз жүру керек екен. Темек тартып, құрысқан денемді жазайын деп сыртқа шықтым. Әлгі келіншекті кеуі мен қызы, тағы біреулер көлікпен күтіп алып, жүгін салып жатыр екен. Мама, сені қатты сағындым деп, томпаңдап мойнына асылған 5-6 жастағы кішкентай қызды көтеріп алған келіншек, мен де сендерді қатты сағындым. Жол бойы ұйықтамай сендерді ойлап отырдым деп қояды. Әй, сай қалай. Неге өтірік айтасың? Балаң мен кеуіңді сағынған жоқсың ғой. Өзге еркекпен сүйісіп отырдың емес пе? Деп, айқай салып аузынан бірақ ұрғым келді. Байқатпай видеоға түсіріп алсамшы деп өкініп қалдым. Міне, сенің мамаң осылай сағынды сен деп көрсететін деп бір ойладым. Автобус Алакөлге қарай жүріп кетті. Бірақ ойымнан әлі келіншек кетпей қойды. Неткен опасыз. Неткен жүргіш, намыссыз сорлығатын еді. Шындығында қазір осындай тауық махаббат құратын қыздарды. Келіншектерде тым көбейіп бара жатырған сияқты. Бұл үлкен дертке айналып кетпесіне кім кепіл? Кейбір еркектерде де намыс жоқ. Әйелі, бала шағасы бола тұра осылай жүріс жасайды. Білесіздер ме? Осы оқиғадан кейін қойнымдағы қатынымма да күдікпен қарайтын болдым. Алыс жолға жалғыз жібере қоймаспын енді. Сізше, әйеліңізге, немесе кеуіңізге сенесіз бе?